Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райгүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз әдеттегідей тағы да бір жаңа узор үйренеміз. Мінекей, қараңыздаршы, қандай күшті әдемі, тамаша. Мінекей, оң беті осындай болса, теріс беті мінекей мынандай. Мінекей, көрдіңіздер ғой, иә? Кардиган тоқығандай керемет. Тамаша. Мінекей, бұл өзі 6 қатардан тұрады. Және мынау бір көз. Мінекей, көрдіңіздер ғой. Бұл узордың да тоқылуы өте оңай. Еш қиындығы жоқ. Ал ендеше кеттік. Бүгін осы узорды тоқып көрейік. Иә? Мен мына жерде ақ жіппен көрейін деп 16 көз алдым және теріс жағынан барлық көздерді терістен тоқып шықтым. Ал, бисмиллахиррахманиррахим. Енді көрейік. Узорымыздың бірінші қатары. Бірінші көзі әрқашанда іліп аламыз. Енді қараңыздар. 2 теріс, біреу, екеу, бір оң. 2 теріс, біреу, екеу, бір оң. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей. Бар болғаны осы. Мінекей, соңғысы 2 теріс. Осымен узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Узорымыздың екінші қатары. Екінші қатарда біз барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей. Бар болғаны осы. Мінекей, узорымыздың екінші қатарда аяқталды. Узорымыздың енді үшінші қатары. 2 теріс, біреу, екеу. Енді қараңыздар. Мына бір көзден қазір біз 6 көз шығарамыз. Қараңыздар. Мінекей, мынау астыңғы қатары 1, 2, иә. Мынау екінші көзден қазір біз мынау ұзын көзді тартып алып, мынау біреу, бір жіпті іліп аламыз. Екеу. Енді мынау бірінші көз, иә, мына жерде. Осы жерден тағы бір көз тартып аламыз. Үшеу. Бір жіпті іліп аламыз. Төртеу. Мына оң көзді мінекей оң қылып тоқимыз, бесеу болады. Сосын бір жіпті іліп аламыз. 2 теріс. Мінекей, көрдіңіздер ғой, қандай қызық-қызық. Тағы бір қайталап жіберейік. Мынау жоғарыдан төмен қарай 1, 2, екінші көзден біз бір жіпті мінекей тартып алдық. Бір көз, бір жіпті іліп алдық. 2. Мынау бірінші қатардан тағы бір жіпті тартып алдық. 3, 4, 5, 6. 2 теріс. Көрдіңіздер, иә, қандай қызық-қызық керемет тамаша, иә? 1, 2, екінші көзден мінекей. 1 көз, 2, 3, 4, 5, 6, 2 теріс. Тағы бір қайталап жіберейік. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 теріс. Осымен узорымыздың үшінші қатары аяқталды. Узорымыздың төртінші қатары. 2 оң. Енді қараңыздар, мына ұзын жіпті алға қарай жібере тұрамыз да. Мінекей, қараңыздар, мына іліп алған жіпті босатып жібереміз. Мына көзді оң білтекешке ауыстырамыз. Іліп алған жіпті босатып жібереміз, келесін ауыстырып жібереміз. Іліп алған жіпті босатып жібереміз, келесі теріс көзді оң білтекешке ауыстырып жібереміз. Тоқымай, мінекей. Сөйтеміз де, бұл көздерді біз шамалы былай тартыңқыраймыз, мінекей. Мінекей, тартамыз, мінекей. Иә? Сөйтеміз де, мына ұзын көзді қайтадан алып, мінекей, алға қарай жіберіп, үш көзді біз тоқымай өтеміз. 2 оң, 1, 2. Келесінде тағы да солай, мінекей, іліп алған жіпті босатып жібердік. Теріс көзді іліп алдық. Іліп алған жіпті босатып жібердік. Теріс көзді оң білтекешке ауыстырып жібердік. Дәл осылай, мінекей, үш көз шықты, мінекей. Шамалы осылай тартамыз. Ұзын көзді алып, мінекей, алдына жібердік. 2 оң. Енді шамалы көз үйренгеннен кейін, мінекей, осылайынан істей берсеңіздер де болады. Мынаны босатып жіберіп, мынау көздерді оң білтекешке ауыстырып, мінекей, шамалы тартамыз. Мінекей, ұзын жіп алда қалды. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, осымен узорымыздың 4-ші қатарда аяқталды. Узорымыздың 5-ші қатары. 2 теріс. Мінекей. Енді мынау жаңағы үш көз, иә, ұзын үш көз. Бұны біз оң қылып тоқып жібереміз. 2 теріс. 3 оңды бірден біріктіріп тоқып жібереміз оң қылып. 2 теріс. Осылайынан осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, осымен узорымыздың 5-ші қатарда аяқталды. Узорымыздың 6-шы қатары. 6-шы қатарда біз барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей, осымен узорымыздың 6-шы қатары аяқталды. Енді суретімізді бір көріп жіберейік. Мінекей, қандай керемет, е? Тамаша. Енді әрі қарай қалай жалғастырамыз, соны көрсетіп жіберейін. 2 теріс. Бұл узорымыздың 1-ші қатары. 2 теріс, 1 оң. 2 теріс, 1 оң. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, узорымыздың 1-ші қатары аяқталды. 2-ші қатары. 2-ші қатарда біз барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Узорымыздың енді 3-ші қатары. 2 теріс. Енді қараңыздар. Біз мына қазір мына бір көзден қазір 6 көз шығарамыз, иә? Ол үшін жоғарыдан төмен қарай 1, 2. Мынау екінші көзден бастап бір көзді тартып алдық. Екінші. Мынау бірінші көзге келіп тағы да бір жіп тартып аламыз. 3 болды. Іліп алдық 4. Мынаны оң қылып тоқып жібердік, 5. Иә? Сөйтіп тағы да 6-шысы бір жіп іліп алдық. 2 теріс. Тағы қайталап жіберейік. Екінші көзден бір жіпті тартып алдық. Мынау екіншісі, үшіншісі, 4, 5, 6, 2 теріс, 1, 2, бір көз алдық, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы, 2 теріс. Және соңғы рет 1, 2, бір жіп тартып алдық, 2, 3, 4, 5, 6, 2 теріс. Осымен узорымыздың үшінші қатары аяқталды. Мінекей. Узорымыздың енді төртінші қатары. 2 оң, 1, 2. Жаңағы айтып өткенімдей, мінекей, мына жіп, ұзын жіп бізде алда болады. Және де мынау іліп алған жіпті босатып жіберіп, мынау көздерді оң білтекешке жинай береміз. Іліп алған жіптерді босатып жіберіп, көздерді мынау оң білтекешке жинап, мынау көздерді шамалы бүйтіп тартамыз. Сол кезде алтаудан 3 көз шықты мінекей. Ұзын жіп алда, 2 оң. Тағы да қайталап жіберейік. Мінекей. Мінекей сөйтеміз, мынау көздерді бүйтіп шамалы тартып жібереміз. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей. Мінекей, осыменен узорымыздың төртінші қатары аяқталды. Узорымыздың бесінші қатары. 2 теріс. Мына үш көзді біз қазір біріктіріп, бірден оңға тоқып жібереміз. Мінекей, 2 теріс. Үшеуін біріктіріп, оңға тоқып жібереміз. 2 теріс. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, узорымыздың алтыншы қатарда аяқталды. Узорымыздың, ой, кешіріңіздер, енді қазір мына алтыншы қатары енді. Алтыншы қатарда біз сурет бойынша барлық көздерді оңды оң, солды сол болып тоқып шығамыз. Мінекей. Ал көріп жіберейік ал. Керемет, иә? Әдемі болып шығады екен негізі ақ жіпке де. Қараңыздаршы, қандай күшті әдемі болып тұр. Мінекей. Тамаша. Ал енді үлкен тоқымамызды көріп жіберейік. Қандай керемет. Ал мінекей, бүгінгі көрсетейін деген узорым осы болатын. Көріңіздер, тоқыңыздар. Бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Сау саламатты болыңыздар. Жақсы